Бүгін күн райы тағы да күрт бұзылды. Синоптиктердің хабарлауынша, теріскейден ойысқан суық циклон салдарынан жел күшейіп, бұрқасындатып тұр елімізде. Астанада ғана емес, республиканың батыс, шығыс және оңтүстік шығыс аймақтарында да қар қалың түскен. Республикалық маңызды тас жолдардың барлығы бүгін ашылғанымен, автожолдардағы көлік қатынасы жіті бақылауға алынды. Мамандар солтүстіктен ығысқан ызғарлы ауа ықпалынан солтүстік облыстарда, сондай-ақ шығыс және батыс өңірлерде әлде аяз болатынын әлсін-әлсін ескертіп, жолаушыларды жолға шығудан сақтандырып жатыр. Астананың коммуналдық қызметі қар тазартқыш техниканың барлығын көшеге шығарып, жұмысты күшейтілген режимге көшірді.